Баршаңызға сәлем, сіздер мемен Балнұр. Бүгін сіздерге өте пайдалы лайфхак көрсетем. Әр қайсыларыңыздың үйлеріңізде осындай бір тумба болуы мүмкін. Лақтыруға қимаймыз, қалдырайық десек сәннен қалып қойған. Ал бүгін соның шешімін қалай табуға болатын, мен сіздерге көрсетем. Ол үшін бізге таяқшалар, ара, қалам мен сызғыш, ағашқа арналған желім мен шпатель, қылқалам мен валик, арнайы жиһазға арналған бояу керек. Бояу біркелкі болу үшін алдымен тұтқасын шешіп аламыз. Ағашқа арналған шпатель мен тетіктерін бекітеміз. Таяқшаларды түзу желімде үшін шеттегі жақтаушаларды өлшеп, қаламның көмегімен сызамыз. Желімде балған соң, кепкенше скотчпен бекітіп алыңыз. Енді бояуға кірсеміз. Бояу біркелкі болу үшін валикті қолданған абзал. Ал жиһаздың бұрыштары дұрыс боялу үшін қылқаламның көмегіне жүгінеміз. Міне, тумбаларымызды бояп біттік, бояуымыз сіңді. Осындай қанық түсті таңдаудан қорықпаңыз, қазір сәнде. Енді бізге соңғы нүктесін қою үшін мына тұтқаларды орнатамыз.